Сәлеметсіздер ме 8-ші сынып оқушылары, каналға қош келдіңіздер. Каналға тіркеліп, видеоны соңына дейін көріңіздер. Сіздерге бір айта кетейін дегенім, комментарий бөліміне артық сөз жазбаңыздар. Бүгін 90-дық тапсырманы талдайтын боламын. Тапсырманы орындағанда түсініп, орындаңыздар. Бірінші тапсырма: Әміре Қашаубаев пен Қажымұқан Мұңайтпасұлының қазақ халқының әлемге танытудағы рөліне дәлел келтіріңіздер депті. Яғни сіздерге Әміре Қашаубаев пен Қажымұқан Мұңайтпасовты үш дәлел келтіресіздер. Әлемге танудағы Қажымұқанға да үш дәлел келтіресіздер. Бірінші сіздерге мен тапсырманы түсіндіріп өтем, соңында жауаптарын көрсететін боламын. Соңында қорытынды жазасыздар. Қорытындыдан кейін жалпы бірінші тапсырма бойынша 7 ұпай. Екінші тапсырмам: 20-шы ғасырдың 20-30 жылдарда қазақ өнерінің жаңа белеске көтерілуіне неден байқадыңыз? Сіздер осы сұраққа 5 жауап жазатын боласыздар. Яғни өнер туралы жазасыздар. Екінші тапсырма бойынша 5 ұпаймен бағаланады. Ары қарай үшінші тапсырма: Ұлы Отан соғысында қазақтардың ерлігіне баға беріңіз дейді. Ұлы Отан соғысына қазақстандықтар қатысқан шайқастардың үшеуін атаңыз дейді. Яғни сіздер бірінші үш қазақстандықтардың шайқасқан үшеуін жазасыздар. Одан кейін сұрақ берген бізде сұрақ: Ұлы Отан соғысы ерлік көрсеткен батырларын жазыңыз және оның ерліктеріне дәлел келтіріңіз дейді. Батырлардың төрт батырды жазасыздар. Одан кейін төрт батырдың ерлігін жазасыздар. Яғни кестеде де бізде бұл 7 ұпай. Төртінші тапсырмада: Қазақстанда бәрі майдан үшін, бәрі жеңіс үшін ұраны қалай жүзеге асқандығын дәлелдеңіздер. Яғни тылдағы ерліктерді дәлел келтіресіздер. Тыл дегенді өткенде түсіндірдім не екен. Тылда еңбек еткендер, ауыл шаруашылығында, өнеркәсіпте, өнер саласында жастар. Яғни сол тылда еңбек еткендердің ерліктерін екі мысалмен ғана келтіресіздер: өнеркәсіпте, өнер саласында. Жалпы төртінші тапсырма бойынша бізде 6 ұпай. Ары қарай бізде жалпы төрт тапсырма. Енді жауаптарына тоқталайық. Бізде бірінші тапсырма бойынша Әміре Қашаубаев, яғни бұл 1925 жылы Парижде өткен дүниежүзілік сән өнері көрмесінің этнографиялық концертте ағаш аяқ, канапе, үш дос, жалғыз арша, қос балапан тағы да басқа әндерді орындап, екінші орын алып, күміс медал иемденді. Бұл бізде бірінші мысалды. Екіншісі: Париж апталығы газеті мен Le Musical журналы Әміре Қашаубаевтың сирек кездесетін талант екенін жазса, Сарбонна университетінің профессоры Перно этнографқа Әміренің орындауында бірнеше ән жазып алған. Үшіншісі: Әміре Қашаубаев шетелде өнер көрсетіп, қазақ елін танытқан тұңғыш әнші болды. Яғни Әміре Қашаубаев бойынша үш мысал. Қажымұқанға тоқталайық. Қажымұқанның тұңғыш рет әлемдік деңгейден көрінген шағы бұл 1906 жылы Алманияда өткен дүниежүзілік сайыста ол әлем чемпион атанды. Екіншісі: 1910 жылы Мұқан тұңғыш рет Оңтүстік Америка құрлығына табан тірейді. Аргентинаның астанасы Буэнос Айрес қаласында өткен еркін күресте болған біріншілікте ол Америка чемпионы атанды. Үшінші: 1914 жылы Парижде әлем чемпионы атанған жеңіп алды. Қорытындайтын болсақ, жалпы Әміре Қашаубаев пен Қажымұқан Мұңайтпасұлының 20-шы ғасырдың ең биік тұлғаларының бірі, сол заманда қазақ халқы әлемге танытқан ең ірі тұлғалар болды. Бұл бізде бірінші тапсырма бойынша. Екінші тапсырмаға тоқталайық. 1949 жылы Мұхтар Әуезовке КСРО мемлекеттік сыйлығы берілді. Ақын жазушылар шындықты жеткізе білді. Қазақ өнер туындылары ЮНЕСКО көрмелерінен қойыла бастады. Төртінші: тарихи фильмдер түсіріле бастады. Бесінші: репрессияға ұшыраған ақын жазушылардың туындылары жарық көрді. Бұл бізде екінші тапсырма бойынша. Ары қарай үшінші тапсырмаға тоқталайық. Яғни бізде үшінші тапсырмада ерлік көрсеткен жерлері: бірінші бізде Мәскеу шайқасы, одан кейінгі Сталинград, үшінші Берлин. Ары қарай кеңестік шығыс әйелдері арасында бірінші болып Ленин орденімен және алтын жұлдыз медалімен марапатталғандар Шыңғыстың қос шынары, яғни пулеметші Мәншүк Мәметова мен 54-ші атқыштар бригадасының мергені снайпері Әлия Молдағұлова болды.
келесі екінші сұрақ. Кеңес одағының батыры, Қазақстан Республикасының қорғаныс министрі Сағдат Нұрмағамбетов те Берлин үшін ұрыстарға өз жауынгерлерін бастап кірді. Берлинге шабуыл жасауға жерлестеріміз Ишанов, Сиянов, Қайдаусов, Тұрарбеков, Көбеков, Бегелдинов, Ермиев, Шилихов және тағы да басқа көптеген адамдар қатысты. Үшінші, жас офицер Қанқарбаев өзінің досы Булатовпен бірге рейхстаг терезелерінің біріне алғашқылардың бірі болып алқызыл жеңіс туын желбіретті. Ал Орал өңірінде жас офицерлер Бетенов пен Караманов Берлин ратушасының төбесіне тікті. Төртінші сұраққа тоқталайық. Қазақстандықтар партизандық қозғалысқа белсене қатысты. Белоруссияның әртүрлі аудандарында әрекет еткен 65 партизандық бригадалар мен шоғырланды. 1500-ден аса қазақстандықтар болған. Партизан қозғалысына қатысқан даңқты қазақ жігіттері Ахмедияров, Омаров, Шарудов, Қасенов, Шәріпов, Жангелин, Сайын, Көшекбаев есімдері бүгінде зор құрметке ие болды. Ауыл шаруашылығын тоқталайық. 4-ші тапсырманың. Жалпы 1939 жылы санақпен салыстырғанда 1942 жылы Қазақстанда ауыл шаруашылығы еңбекшілерінің саны 60 мыңдай болды, 60 мыңдай адамға азайған. Ауыл шаруашылығында еңбектенген ерлердің майданға тартылуымен олардың орнын қариялар, әйелдер мен балалар басты. 1944 жылы колхоздағы еңбекке жарамды ерлердің сандық үлесі 20%, әйелдер 58%, жасөспірімдер 22% болды. Яғни майданда азық-түлік пен шикізатпен іс жүзінде әйелдер, балалар мен қарт адамдар қамтамасыз еткен. Өнеркәсіпте 1942-43 жылдар аралығында республикада ауыл шаруашылығында 44111 трактор, 1184 жүк машиналары, сонымен қатар 30318 жылқы майданға жіберілген екен. Сондықтан да соғыс жылдары егін салу жұмысының 50% ірі қара атқарады. Тылдағы еңбекшілер жоғарыдан берілген жоспарды орындау барысында күні-түні еңбек етті. Соғыстың бірінші жылы мемлекетке 100 миллион пұт астық тапсырылды. Бұл көрсеткіш 1940 жылмен салыстырғанда 24 миллион пұтқа арттық. Халқошылар мен кавқошылар өз еркімен еңбек күнінің таңғы 5-тен кешке 22:00-ге дейін ұзартқан. Әрбір шаруаға 2 адамның жұмысын атқарды. Бұл бізде өнеркәсіпте. Енді өнерде Қазақстанға Ресей, Украина, Беларусьтен 100-ден аса жазушылар уақытша көшіп келді. Олардың ішінде Толстой, Маршах, Михалков, Паусочовский, Зощенко, Форж, Сергей Вценский, Квитков сияқты атақты жазушылар болды. Соғыс жылдары партизан ақын Саянның топтамасы, Қасым Аманжоловтың ақын өлімі туралы аңыз, Мұхтар Әуезовтің Абай жолы, эпопеясының бірінші кітабы, Совет Мұхановтың өмір мектебі, Ғабит Мүсіреповтің Қазақ солдаты, Ғабиден Мұстафиннің Шығанақ повесі, Жамбыл Жауаптың Ленинград өлеңдері дүниеге келді. Оқушылар жалпы бізде 90-дық 25% балмен бағаланады. Егер де сіздерге пайдалы болса, видеоны достарыңызбен, сыныптастарыңызбен бөлісіңіздер. Осымен бізде 8-ші сыныптың 90-дық тапсырмасы аяқталды. Сау болыңыздар.